Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Ассаламу алейкум, кеш жарық, құрметті көрермендер, ақшам ақпарат бағдарламасы өз жаңалықтарын ұсынады. Армысыз қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар қызметі. Вечер, выпуск новостей на канале Казахстан 1. Амансыздар, ұлттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар қызметі. В эфире национального телеканала «Казахстан. Новости» в студии Асель Балгаева. Армысы, дорогаим, Казахстан ұлттық арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Қазақстан ұлттық арнасында тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Қайырлы кеш, на Первом национальном телеканале Казахстан выпуск новостей. В студии работает Гаухар Альдебекова. И главные темы на сегодня. Груз 200. Тело карагандинца Кирилла Денякина, застреленного американским полицейским в Портсмуте, доставлено на родину. Гречневый деликатес из-за дороговизны. Крупа уже практически исключена из рациона алматинцев. Вместо азбуки компьютеры кызылординка Гаухар Туекбаева создала новый электронный учебник для детей 5-6 лет. Қордың ақпараттарымен ұлттық арна, ассаламу алейкум. Қайырлы кеш, тізгіншілер Мейіржан Әлібекұлы. Және Гүлназ Әлімгерей. Ассаламу алейкум ағайын. Ұлттық арнада қордың жаңалықтар, тізгінші Мейіржан Әлібекұлы. Қарқын бермек түгілі қарызға батты. Сыр өңірінде отандық өндіріс күйреп, дүние мүлкі аукционға шығарылып жатыр. Төңкеріс есік қақты. Дағдарыстың бұғауындағы Мадрид оқтың ортасында қалды. Вице-министр кешірім сұрасын. Мәжілісте жоғары лауазымды шенеуніктің дөрекілігі сынға алынды. Далалық емес, қалалық барымта. Петропавлда қарақшылар сиырды автобусқа салып ұрлаған.
Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Өзбекстан. Әлемдегі алпауыт компаниялар Қазақстанға инвестиция құюға қызығушылық танытып отыр. Астанада 4-ші инвестициялық форум өтті. Өскемендегі әскери бөлімнен сарбаз қашып кетті. Оған не себеп? Түркі әлемінің танымал тұлғасы Сүлейман Демирел ұлттық арнаға арнайы сұхбат берді. Ассалому алейкум. Қайырлы кеш. Тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда әріптесім Гүлназ Әлемгерей. Және Ламбриан Тапузидис. 6-ші Астана экономикалық форумы бүгін аяқталды. Бұл жолғы форум алдыңғы... Балаларды зиянды ақпараттан толығымен қорғауға бір табан жақындадық. Бұл туралы заң жобасы бүгін бірінші оқылымда мақұлданды. Қазақстан 2050 стратегиясының шарапаты семейлік кәсіпкер мемлекет назарында. Тынығуға барып, суға тұншығып, комада жатқан отандасымыз бүгін елге жеткізіледі. Табиғаттың тосын мінезі. Қытайды қалың қар басты, Қазақстанның 6 облысына ескертулер жасалды. Армысыздар. Сәлеметсіздер ме? Ұлттық арнада қорытынды жаңалықтар сіздермен бірге Айзада Жақсыбек. Және ғалым Кәлмен. Бас прокурордың бірінші орынбасары Кеш жарық, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Ламбрианда Кузиди салдымен басы тақырыптарға қысқаша тоқтала кетсек. Қазақстан Азия-Еуропа форумына мүше болды. Қос құрлықтағы 53 мемлекеттің басын қосқан саммитке елбасы қатысты. Шымкент Бозай магистральды газ құбырынан енді Бәйдібек Созақ аудандары көгілдір отынмен қамтылатын болады. Бүгін осы жобаны жүзеге асыратын Шалдар автоматты газ тарату станциясының құрылысы басталды. Бұл туралы мен Айнұр Ақпаева айтып беремін. Семейде жергілікті кәсіпкер стадионның бас қақпасын жауып тұрып, көлік жөндеу станциясын салып жатыр. Мұндай ретсіз құрылысқа кім рұқсат берген? Бұл туралы сәлден соң мен Ержан Жақып әңгімелеймін. Алаяқ адвокаттардан сақ болыңыз. Осы кәсіпті табыс көзіне айналдырғандар туралы бүгінгі хабарымызда. 70 жыл сақталған Қажымұқанның көйлегі, атақты палуанның терісінген көйлек туралы эксклюзивті репортаж. Азия-Еуропа форумының 10-ші саммиті аяқталды. Миланда өткен мәртебелі жиынға... Кеш жарық, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Ламбриан Тапузиди салдымен басты тақырыптарға қысқаша тоқтала кетсек. Бірегей брендке айналалама, Жамбыл облысындағы ұн шығаратын фабриканың өніміне тапсырыс көп. Беделді ұйымынан береке қашты. Ауыз біршіліктен айырылған Евроодақ тығырықтан шығалама. Жайық жағасындағы ел ауыз суға жарымай отыр. Махамбет ауылының тұрғындары жарықтың да азабын тартып келеді. Бірлігі мықты ел озат. Ассамблея жылын атап өтуге олимпиада жүлдегерді үлес қоспақ. Елбасы Сауд Арабиясының королі... Кеш жарық, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Ламбрианда Кузидис алдымен басты тақырыптарға қысқаша тоқтала кетсек. Ардагерлерді ардақтайық, еліміздегі жалпыұлттық акция жалғасуда. Кілем саудасынан түсер табыс көбеймек, Шымкентте жеңіл өнергәсіп мықтап қолға алынды. Жаңа жылым жарылқа, теріскейде 115 бүлдіршіннің армандары орындалатын болды. Астанада Украина, Ресей, Германия және Франция көшбасшылары кездесуінің өтуі ықтимал. Қазақстан президенті... Сәлеметсіздер ме, ұлттық арнада Қазньюс студияда Айзада Жақсыбек, сурдоудармада Роза Дарменова.
дәріханалар, дәрмек сатып қана қоймай, келушілерге бір қатар медициналық қызмет түрлерін көрсетуге дейіз. Бұған олар дайын ба? Павлодарда қала көшелері су астында қалды. Коммуналдық қызмет апат орнына кеш келген. Ал Калифорниядағы ең биік бөгет құлау алдында тұр. Тұрғындар жан жаққа қашып әлек, мародерлар үйлерді тонауға кірісті. Тәтті сүйір қауым Бельгияға жиналып жатыр. Биылғы көрменің көрігін биіктігі 3 метр болатын мына Эйфель мұнарасы қыздырып тұр. Ассаламу алейкум, Қазақстан ұлттық арнасында Қазньюс. Өздеріңізбен Маралбек Сағынғанов және Гүлназ Әлімгерей. Бүгін мемлекет басшысы оңтүстік Қазақстан облысының әкімін қабылдады. Жансейіт Түймебаев президентке Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, ұлттық арна эфирінде басты ақпарат, студияда Данияр Меңілбеков. Кәрім Баратов кім? Канадада Қазақстан тумасы қамауға алынды. 22 жастағы жігітке Yahoo компаниясына қарсы кибер шабуылдар жасады деген айып тағылып отыр. Алматыдағы инфекциялық ауруханаға өткен жылы 25 мың бала түсіпті. Биыл 3 айдың өзінде 5 мыңға жуық бала емделіп шыққан. Инфекциялық аурулардың асқынуына не себеп? Бұл туралы мен Мирас Мұқаш әңгімелеп беремін. Қазақша оқығысы келетін бала көп, оқытатын мектеп аз. Қостанай облысының Рудный қаласында оқушылар саны тиісті мөлшерден 2 есе көп қазақ мектептері бар. Соңғы 2 айдың ішінде Алматы облысында 67 жүргізуші мас күйінде көлік тізгіндеген үшін ұсталған. Тәртіп сақшыларының айтуынша жол ережесін бұзатындардың саны әзірге азаймай тұр. Толығырақ сәлден соң. Әр уақытта үмітіміз үзбедік. Сол қызық қуанышқа міне бүгін жеттік деп ойлайым. Алматылық Сандуғаш Құсметаева 51 жасында анатанды. Ерлі зайыптылар бұл күнді 30 жыл күткен. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев отандық және халықаралық бұқаралық ақпарат құралдарымен кездесті. Әңгіме... Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат, тізгінші Шерхан Жамбылұлы. Кеш жарық, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда саламат Омаш, бүгін көретіндеріңіз. Қазақстанда коронавирустың жаңа симптомдары тіркеліп жатыр. Вирус жұқтырып, ауруханаға түскендерден жүрек айнып, құсу мен іштің өту белгілері анықтала бастаған. Жер кодексі жедел түзетілуі тиіс. Ауыл шаруашылығындағы жерлерді пайдалануға қатысты мораторийдің аяқталуына санаулы уақыт қалғанда, депутаттар елді алаңдатқан жер дауына нүкте қою керек деп отыр. Зейнеттің бейнеті көп болып тұр. Қордағы ақшаны тиісті мақсаттарға пайдалану ережесі әлі күнге қабылданбай жатыр. Ал жинақтың бір бөлігін үй алуға жұмсауға болады дегелі, елде баспана бағасы 15%-ға дейін қымбаттап кеткен. Жылуы жоқ, суы жоқ, ауыл қайтып күн көрер. Ақтөбе іргесіндегі елді мекен халқы жылуға айына 150 мың теңге төлеуге мәжбүр. Ал Атырау тұрғындары жылу бағасы 2 есе қымбаттап кеткенін айтып, наразылық танытып отыр. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев, Жамбыл...